Бәріңізге ассалому алейкум. Сіздермен керек арнасы. Өт қоюланса, қызылша шырынын қолданыңыздар. Видео басталмай тұрып, лайк басып, достарыңызбен бөлісіп, өз пікіріңізді қалдыра кетіңіздер. Өт сұйықтығы қоюланып, онда тас түзіле бастаған жағдайда, операцияға жеткізбей емдеудің амалын қарастырған жөн екен. Мұндайда қызылшаның көмегі көп. Қант қызылшасынан бірнешеуін алып, жуып тазалап ұсақтап турайды. Оны қайнату керек. Езіліп ботқа болған кезінде астан бұрын бір стаканын жейді. 15 күн жеп, бір апта демалады. Емді осылай 3-4 ретке дейін жалғастыруға болады. Өтте егер тас болса, емге лимон мен қызылша шырынын қолданып көріңіз. Екеуін тең мөлшерде қосып, ұйқы алдында жарты стаканнан ішеді. Екінші аптада таңертең ашқарынға жарты шай қасықтан тауық бөтекесінің ішіндегі жарғақтан қайнаған сумен ішеді. Үшінші аптада шай қасықтан толтырып ішеді. Соңынан зәйтүн майын ішуі керек. Бұл әдіс өттегі таспен қоса бүйректегі тасты да түсіреді. Денсаулығыңыз мықты болсын.